Сәлеметсіздер ме баршаңызға! Бүгін уборка жасаймыз. Ол үшін міне, мынау шаң сүрткенге мынау сабынды су құямыз, мынау таза су болады пол жуғанға. Бүгін уборканы спальнядан бастаймыз. Ең алдымен мына гүлдерді суару керек, біраз сойып жіберейік өліп қалмас үшін. Содан кейін терезелерді жудым, сүрттім точнее, дұрыстап тұрып, әйтпесе Қуаныштың саусақтарының іздері көп. Солардың бәрін дұрыстап тұрып сүрттім. Содан кейін шкафтарды, столдарды, столдың үстінде тұрған бүкіл заттардың шаңын дұрыстап сүрттім. Бүкіл шаңдардың бәрін сүртіп болған соң, жердегі мусорларды дұрыстап тұрып сыпырып алдым. Содан кейін супер пупер швабрамен осылай, осылай полдарды жуып алдым.